2-ші семестрден бастап еліміздегі барлық колледждер мен жоғары оқу орындарының 1-ші курс студенттері офлайн тәртіпте оқуға көшті. Білім және ғылым министрлігінде COVID-19 таралу қаупін ескере отырып арнайы әдістемелік ұсыныстар әзірленген. Соған сәйкес жоғары және орта арнаулы оқу орындарында санитарлық талаптар мен зарарсыздандыру ережелері қатаң сақталуы керек. 1-ші курс студенттерінің оқу үрдісі қалай жүріп жатыр? Арнамыздың түсіру тобы барып көрген еді. Санитарлық ережелерге сәйкес колледж ғимаратына кіргенде медициналық бетперде кию тәртібі қатаң сақталуы тиіс. Сонымен қатар әдеттегідей қолды антисептикпен зарарсыздандыру, дене қызуын тексеру шаралары жүргізіледі. Орта арнаулы білім беру мекемелері дәстүрлі оқу форматына көшкенімен айтарлықтай өзгерістер бар. 1-ші курс студенттері 15 адамнан шағын топтарға бөлінген. Сабақ жылжымалы кесте бойынша әр топқа жеке-жеке өткізіледі. Студенттер мен мұғалімдердің сабақ кезінде де маска кию шарт. Кабинеттік жүйе тоқтатылды. Яғни барлық сабақтар бір сыныпта өтеді. Үзілістерді сырғымалы кесте бойынша жүреді. Бұл студенттер арасындағы байланысты барынша азайту мақсатында жасалған. Чтобы минимизировать вот эти все риски заражения, расписание занятий. Бұл індеттің таралу қаупін төмендету мақсатында жасалып отыр. Сабақ кестесі сырғымалы жүйе бойынша жасалды. Таңертең 9-да сабақтар басталады. Сағат 9-да 1-ші топ келсе, 9:10-да 2-ші топ келеді. Яғни олар үзіліске сырғымалы кестемен шығады. Үзіліс қоңыраулары соғылмайды. Себебі әр мұғалімнің сабақты аяқтау уақыты белгіленген. Үзіліске әр топ кезекпен шығып отырады. Студенттер үзіліске шыққан бойда оқу бөлмесі желдетіліп, ылғалды зарарсыздандыру жүргізіледі. Сабақ өтетін әр сыныпта бактерицидті шамдар мен антисептиктер орнатылған. Үзіліс кезінде студенттер ара қашықтықты сақтап, дәліздерге жиналмауы тиіс. Дегенмен қатаң санитарлық талаптарға қарамастан, 1-ші курс студенттері колледжге баруға және дәстүрлі форматта білім алуға рұқсат етілгеніне қуанышты. Бізде ең алдымен онлайн және офлайн түрде оқыдық. Онлайн түрге қараған кезде офлайн түрі, яғни біз міне 2-ші семестр келдік, өте жақсы, яғни через экран арқылы көргеннен, бұлайынан бетпе-бет көріп, мұғалімді түсінгенімізге өте қуаныштымыз. Дистанционна кезінде, яғни көптеген интернет ақаулары болды, бірақ соған қарамастан жартысымыз бағамызды жақсы аяқтадық. Дәстүрлі оқу форматына көшуді асыға күткен студенттер ғана емес, бірнеше ай бойы қашықтан жұмыс істеген оқытушылар да студенттермен қайта қауышқандарына қуанышты. Студенттердің қарым-қатынасы өте жақсы, олар оқуды сағынған, колледжді көруге асыққан, өздерінің қатарлас оқитын студенттерін көруге асыққан. Және де білім беру барысында осы офлайн аудиториялық сабақтарымыз өте жақсы өтеді. Оқушы білмеген жерін тез сұрап алады, қанағаттандырарлық жауапты алады, білімге жақсы өзінің әсерін тигізеді. Оқу үрдісінің офлайн тәртібінде ұйымдастырылуында білім және ғылым министрлігінің әдістемелік ұсынымдары басшылыққа алынуымен қатар барлық колледждер мен университеттерде еліміздің және облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулылары қатаң сақталуы шарт. Бердібек Қарымбай, Самат Секенов, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы.